Сатқындық. Ресей халқы соғысты тоқтатуға қарсы шығып ашуға бой алдырды. Ресей қорғаныс министрлігі сейсенбі күні Киев-Чернигиев бағытында соғыс қимылдарын күрт қысқарту туралы шешім қабылдағанын жариялағаннан кейін ресейліктер қатты ашуланды. Украинамен келіссөздер делегациясының басшысы Вадим Мединский бұл сынды пікірлерден тартынып қалды. Атап айтқанда, ол әскерлерді шығару атысты тоқтату емес деп мәлімдеді. Бұл туралы ресейлік ТАСС ақпараттық агенттігі хабарлайды. Бірінші қадам екі негізгі бағытта Киев пен Чернигиевте бірте-бірте әскери делегацияларға қатысты. Біз Киевті шешім қабылдауды қажет ететін адамдары бар екенін түсінеміз. Сондықтан біз бұл қаланы қосымша тәуекелге ұшыратқымыз келмейді. Бұл атысты тоқтату емес, бірақ бұл біздің жанжалдың бірте-бірте делокациясына кем дегенде осы бағытқа жетуге дейін ұмтылысымыз, деді Мединский. Өздеріңіз білетіндей, Ресей сенбі 29 наурызда Ресей Киев және Чернигиев облыстарында әскери белсенділіктерді күрт қысқарту туралы шешім қабылдады. Осыдан кейін ресейліктер бұл сатқындық ұят деп ұрандата бастады. Еске салайық, Украина қарулы күштері Ресей әскері мен олардың техникасын жоюды жалғастырып жатыр. 29 наурызда таңертең Ресей әскерінен 17 мыңнан астамы қаза тауып, 600-ге жуық танкісінен арылғанын мәлімдеген. Ресей әскері Киев пен Чернигиев облысы аумағынан біраз бөлімшелерін шығарды.